Жалпы халықтық референдум халыққа тең мүмкіндіктер береді. Ата заңға енгізілетін түзетулер мен толықтырулар демократиялық мемлекет қалыптастырудағы маңызды қадам дейді тұрғындар. Саяси науқанға қатысты көптің пікірі де әр алуан, дегенмен басым бөлігі референдумды қолдайтынын білдіріп жатыр. Енді жаңа Қазақстан деп жатырмыз. Жаңа Қазақстанды ең бірінші осы конституциясын халықпенен жақсылап құрып алсақ, алда жақсы болар еді. Өте асығыш жасалайын деп жатыр. Кемінде бір үш ай созса, бұл заңдылықтардың бәрін, конституцияға ілігетін, қосылған нәрселердің бәрін халыққа бірінші таныстырса екен. 5-ші маусым ол ең маңызды біздегі болатын тарихи іс-шара деп атасақ та болады. Бұл тарихи кезеңге қатыспау енді бұл мүмкін емес шығар. Себебі әрбір қазақстандық өзінің азаматтық борышы ретінде осы референдумға барып қатысу керек. Мен не күтем бұл референдумнан? Мен жалпы конституцияда болып ататын мүмкін құқықтық бір жағдайларымызды, жалпы халыққа берілетін көп нәрсе пайдалы болатын шығар деп сенімдемін. Өзім үшін барамын, халық үшін, ел үшін барамын.